Армысыз қадірлі көрермен, Жетсу арнасының эфирінде бүгін хабары. Алдымен қысқаша елдегі эпидемиологиялық ахуалға тоқталсақ, Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше, елде індеттің таралу қарқыны бәсеңдеген. Өткен аптада 1423 жағдай тіркеліпті. Бұл ресми статистика. Ал қабылданған карантиндік шаралардың қаншалықты нәтиже бергенін жедел жәрдем арқылы да білуге болады. Ендеше студия қонағымен таныс болыңыздар. Облыстық жедел жәрдем станциясының директоры Қанат Зекенұлы. Қош келдіңіз, Қанат Мырза, студиямызға. Саламатсыздар ма? Қанат Зекенұлы, өткен аптада денсаулық министрі індеттің беті қайтқанын айтып, мәлімдеп, халықты қуантып тастады. Ендеше алдымен дәл қазіргі уақытта жедел жәрдемге жүгінушілер қаншалықты азайды? Өткен маусым шілде айларымен салыстырғанда жағдай қандай? Сұхбатымызды осыдан бастасақ. Көп-көп рахмет сұрақтарыңызға. Бәріне сәлем айтқым келеді. Енді ең алдыменен жаңағы біздің жедел жәрдем Алматы облысының жедел жәрдем станциясының қандай қызмет атқарып отырғанын айтып шығуға қысқаша мәлімет айтып шығайын. Алматы облысының халқына жедел жәрдем станциясының құрамында бір станция бар, 22 подстанция бар, 39 пункт бар. Бұның ішінде бір тәулікте 165 бригада қызмет етеді, иә, бір тәулікте. Оның ішінде 121 облыстық жедел жәрдем станциясының құрамында болса, 44-і жаңағы жергілікті дейді ғой, аудандардың емханасының құрамында станциялар. Бізде қызмет ететін дәрігерлердің саны 50, фельдшерлердің саны 774. Енді жаңағы сіз сұрақ қойғаныңызға бұлай деп жауап беруге болады. Қазіргі уақытта арасында да азайды. Жаңағы жедел жәрдемге шақырулардың саны да азайып келатыр. Бұл бізде жаңағы барлығы электронды дейді ғой, бізде цифровизация толық өтіп отыр. Соның барлығы тіркеуде. Енді бұлай айтуға болады. Жаңағы маусым айы мен шілде айының айырмашылығы қазіргі уақытқа дейін айырмашылығы болып жатыр. Әрине, егер де шілде айында 4500-ға қоңырау келіп түсетін болса, тәулігіне 4500-4500 қоңырау түсетін болатын. Оның ішінде 2600-2800 жаңағы шақыруды жедел жәрдем станциясының жедел жәрдем жұмысшылары барып көмек көрсететін. Соның ішінде 1400-1500 жаңағы кеңес арқылы көмек алып отырды, халықтар қоңырау салып. Енді қазіргі уақытта болса, қазіргі осы айда болғанда, қазір бізде 1800-2000 шақыру қоңырау түсетті, қоңырау шалады. Тек неге қатысты ма, коронавирус инфекциясына? Жоқ, ол көбісі сол коронавирустікі, соның жаңағы қазіргі уақытта коронавирус азайып келатыр. Күніне коронавирустікі 60 па 70 сондай қоңырау түсетті, шалады. Соған көмек жәрдем жасалып отыр. Бұрынғымен салыстырғанда, демек жұмыстарыңыз жеңілдеді? Әрине, 60%-дай, мөлшер 60%-дай төмендеп келетір жаңағы. Бұл қуантады. Иә. Енді жасыратын жоқ, індеттің ушығып тұрған кезінде сіздердің жұмыстарыңызға қатысты шағым көбейді, иә? Сағаттап күтеміз, жедел жәрдем жоқ деген сияқты. Оларға қандай уәж айтасыз? Әрине, ондай шағымдар көп түсетін болды, себебі жаңағы айтып кеттім ғой, жаңа шұғыл шақыратындары көбейіп кетті. 4000 біз ондайды күткен емеспіз де, бірақ дегенмен дайындалдық. 4000 жаңағы қоңырау түсетін болса, соның 3800 бригадалар барып отырды. Ол бір вызовтардың көбейгеніне байланысты. Екіншіден жаңағы сол жаңа КВИ-ға барған өршігіп отырған уақытында КВИ-ға баратын жаңағы бригадалар бәрі үстіне арнайы киімдерін киеді, қорғаныс киімдерін киеді. Ол да уақыт алады. Ол кәдімгідей бұрынғыда вызовтар сияқты емес, мына өзінің киіп жүрген киіммен, халатпен, пижамамен шығып кететіндей. Ол арнайы киімдерді кию үшін уақыт керек. Ол бір. Содан кейін жаңағы КВИ ауырып жатқан адамның үйіне барып, оларды алып жаңағы ауруханаларға жеткізіп, бұрынғыдай өткізе салу жоқ. Оның да рәсімі бар, кәдімгідей уақыт керек. Оларды өткізіп болғаннан кейін, жаңағы жатқызып болғаннан кейін, жаңағы жедел жәрдем машинаның ішін түгел жаңа заластандырады. Санитарлық эпидемиологиялық несіне сәйкес келтіріп.
себебі келесі вызовқа барғанда, келесі шақырған жерге барғанда таза машина таза болу керек. Ол да уақыт алады. Кәдімгідей жаңағы обработка транспорта дейміз ғой, залыстандыру бір жарты сағат, бір сағаттай уақыт алады. Ол үш па. Енді төртінші, сол кездерде білесіздер, өрт шығып тұрған кезінде біздің Талдықорған орталығын алсақ, төсек саны жетпей қалды. Кісі саны көбейіп кетті жатқызуға. Сондықтан облыстық денсаулық сақтау басқармасынан бізге не берді, тапсырыс берді. Қасымыздағы жатқан аудандарымызға Текелі мысалы қаласына, Ескелді, Көксу ауданына, Қаратал ауданына жаңағы орталықтағы осы Талдықорғаннан сол жаққа қарай жеткізетін болдық науқастарды. Себебі ол жақта төсек орындары бос болды, олар дайын тұрды қабылдауға. Ал енді ойлап көріңіздер, егер де Үштөбе мен Текелеге апаратын болса науқасты, қаншама уақыт кетеді? 1.5 сағат, 2 сағаттай кетіп қалады. Себебі олар барып өткізеді, содан кейін жаңағы машинаны заластандырады, содан кейін келесі науқасқа барады. Сондықтан сол кездерде бізде осындай шағымдар болды, әрине ол болатындай шағымдар. Бірақ дегенмен жұмыстың бәрін атқарды, жұмысын бәріміз жасадық. Қандай шара қолдандық осындай кезде? Бізге жаңа айтып отырмыз ғой, нені колл-центрлер ашыла бастады. Біздің орталығымызда колл-центр ашып, телефоны 41-21-31 деген колл-центр ашылып, сол арқылы көп адамдарға жаңа кеңес айтып, көмек жасап, көп адамдар қорққаннан ғана байсаға жаңа скорый помощьқа бізге қарай жүгінді. Негізі көбісіне шақыртулар да болды ма сонда? Негізсіз де шақыртулар болды. Соны азайту үшін жаңа колл-центр ашылды. Осы колл-центрлер бізде 2 поликлиника бар, білесіздер, емхана бар. Солардың орталықтарында да ашылды. Бірінші, екінші емханада да колл-центр ашылды. Колл орталықтың телефон байланыс нөмірлерін атай өтсеңіз? Біздің жедел жәрдем станциясының колл-центрінің телефоны 41-21-31. Бірінші емхананың колл-центрінің орталығының телефоны 24-39-78. Екінші емхананыңы 27-16-09. Қазіргі уақытта олар жұмыс істеуде. Егер де кеңес алатындай адамдар сұрайтындай болса, ол жерде кәдімгідей біз дәрігерлерді бөліп қойғанбыз. Егер де бізде бұрында 2 дәрігер кезекшілікте болса, қазір біз 3 дәрігер қойдық. Соған арнайы жаңағы кеңес айтуға арнайы бір дәрігер қоятын болдық. Тәулік бойы олар Қанат Зекенұлы, жаңағы үрей мен негізсіз шақыртуларда болды, сол да біздің жұмысымызға кедергі келтірді деп тұрсыз ғой. Ал енді қазір жедел жәрдем шақырудың арнайы ережелері бар, иә? Соған тоқталыңыз. Әрине, ережелердің бірнесі бізде 450-ші бұйрық бар, министрдің бұйрығы бар. Сол бойынша біздің жедел жәрдемнің бүткіл жұмысы жазылған ол жерде. Ол жаңағы телефон арқылы жаңағы вызовты қабылдап, содан кейін жаңағы науқас адамға жетіп, ол науқас адамға қандай көмек жасап, сол науқас адамға больницаға жатқызады ма, жоқ үйінде қалдыра ма, соның барлығы жазылған, ол жерде ережелері бар. 450-ші приказға, сол жерде 450-ші приказ бойынша жұмыс істейміз. Жақсы, қадірлі көрермен, біздің хабарымыз тікелей эфирде жүріп жатыр. Байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген. Жедел жәрдем қызметіне байланысты қандай да сауалыңыз болса, мархабат. Қанат Зекенұлы, енді жаңа 121 жедел жәрдем көлігі қызмет етіп жатыр, жүріп жатыр дедіңіз, иә? Оның мүмкіндігі қандай? Мына қазіргі жағдайға байланысты өкпені жасанды желдету аппараттары бар ма? Әрине, аппараттар бәрі жеткілікті. Бізде жаңағы мына пандемия дейміз ғой, сол басталған алдында бізде үлкен дайындық өтті. Әрине, біз сол жерге жедел жәрдемнің ішіндегі құрал-жабдықтарды қамтамасыз етіп толтыра бастадық. Оның жаңағы айтып кетуге болады, мысалы мен жазып әкелдім, олардың қатарында 14 аппарат жаңағы дефибриллятор алынды, 14 аппарат, ЭКГ аппарат 38 алынды, дистанциялық ЭКГ дейміз аппарат 34, өкпенің жасанды желдету аппаратының 37. Сонда облыс бойынша барлық бригадалармен дефибриллятор қамтамасыз етілетіні 87%-ға жетті. Өкпелі жасанды желдету аппаратымен 70%-ына жеткізілді. Дистанционный аппараттар 70%-ына жеткізілді. Жаңа пульсоксиметр дейміз, әрбір бригаданың қолында 100% болды. Демек,
37 жаңа өкпені жасанды желдету аппараттары сатылып алды, я қосымша. Әрине, иә. Енді осы хабарға дайындық барысында әлеуметтік желінде бір шолып шыққан едік. Жедел жәрдемге қатысты халықтың пікірі қандай екен деген сияқты. Сол жерде айтылатын басты шағымдардың бірі, көбінесе келетін фельдшер дәрігерлерде дәрі-дәрмегі болмай қалады, аппараттарының болмауы кездесіп қалады дейді. Бұған не дейсіз? Жоқ, ондай нәрсе бізде ондай мүлден жоқ, себебі жаңа толық бригадалар қамтамасыз етілген. Ең қызығы жаңағы біздің 453 приказға сүйеніп отырсақ, өте жақсы жасалған. Біздің мысалы әрбір бригадамыз, мысалы Талырғанның орталығында болған бригада, мысалы анау Кеген ауылының бір шетіндегі ауылында бригадаменен екеуі тең қамтамасыз етілген. Сол біздің мына Талырғанның орталығында қандай бригаданың ішінде машинасының ішінде қандай құрал қажаптар бар, тура сондай, мысалы Кеген ауылында да тура сондай болады. Ешқандай өзгеріс айырмашылығы жоқ та, сондықтан ол жағынан кепілдік бар. Демек 121 жедел жәрдем көлігінің бәрі заманауи құрылғылармен жабдықталған заманауи көліктер ме? Әрине. Әрине, ол заманауи көліктер болғанымен кейде бізде ескі көліктеріміз бар. Бізде УАЗ деген автокөліктеріміз бар мысалы. Бұлар ескі көлікке жатады, бірақ дегенмен бұлардың өтетін жерлері таулы жерге, батпақ жерлерге, мысалы жай машинелер өте алмайтын жерге УАЗ машинелерін өтетіні жақсы да. Сондықтан бірақ олардың ішіндегі дүниесі әрине осы біздің Талырғанның орталығында мысалы Hyundai болсын, Ивека болсын, мысалы шетелдік марка автокөліктер болса, тура сондай қамтамасыз етілген де іші, жаңағы құрал жабдықтармен. Жаңағы біз айтамыз, укладка дейміз. Укладка деген жаңағы фельдшерлер, егер де білесіздер, келген кезде олар қолдарында сары чемодандар бар. Соның ішінде, укладканың ішінде барлық дәрілердің тізімі бар. Сол тізімі бойынша оны күнде вызовқа барған сайын бір дәріні салып кетсе, қайта қайтып кеп, базаға қайтып кеп, қайтадан толтырады. Ол үзілмейтін нәрсе, дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етіледі, үзілмей. Қанат Зекенұлы, бұл дәрі-дәрмек туралы әлі де біз ораламыз. Дәрі-дәрмекке дәл қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен. Біз сіз тыңдап тұрмыз, құрметті көрермен. Сәлеметсіздер ме, қайырлы кеш. Бүгінгі қонаққа сұрақ қояйын деп едім. Тыңдап тұрмыз. Мәселен, қазір енді біз жедел жәрдем шақырып жатамыз ғой, үйімізде кішкентай балаларымыз бар. Осы енді коронавируспен ауырып жатқан адамдарға да сол арнайы бригада бара ма, әлде барлық шақыртуларға келіп түскен сол жаңа коронавирусқа барған адамда сол бір бригада бара ма, бөлінді ма? Осы сұрақ мені мазалайды. Жақсы сұрақ қойып отыр. Бізде жаңағы красный зона жаңағы жасыл, сол красный зона бойынша қызыл аймақта жаңағы коронавирустық ауруға бізде арнайы бригадалар барды. Біз соны бөліп қойғанбыз. Сондықтан бұл жаңа коронавирусқа арнайы бригадалар бөлінген. Олар барып жүретін. Басқа вызовтарға басқа бригадалар барып жүретін. Жаңа инфаркт болсын, кішкентай балаларға болсын, ол жерге жаңағы коронавирусқа қатынасты бригада емес. Басқа бригадалар, таза бригада деп айтуға болады. Демек, халықтың алаңдауына негіз жоқ, иә? Иә, әрине. Жаңағы жасыл аймақ, қызыл аймақ деп бөлінген, коронавируске қатысты басқа топ қызмет көрсетеді. Әрине, әрине. Солай ғой? Да, солай. Мына жерде әлеуметтік желіге де бізге хат келіпті. Нақты жедел жәрдем шақырғаннан кейін қанша уақытта келуі керек? 10, 15, 30 минут дейді, бірақ ол уақытта жедел жәрдемді келіп көрмепті дейді. Құдай үшін айтыңыздар, шынақтысын дейді. Жақсы сұрақ ол. Бізде 4 санатқа бөлінеді, санатқа бөлінеді жаңағы шақыру несі. Біріншісі 10 минутта келу керек, екінші санатта 15 минутта келу, үшінші санатта 30 минутта келу, төртінші санат 60 минутта келу. Жаңағы егер де оларды бөлетін болса, жаңағы есінен танып, есін білмей жатып болса, оларда қолма-қол 10 минутта жету керек, біздің бригадаларын солай қамтамасыз еткен. Екінші санатта жаңағы 15 минутта жететіндер, бұл жаңағы өмірлеріне қауіпті болғанымен, бірақ естері бар, жауап айта алады, сондайларға екінші санатта келетінде. Үшінші санатта, мысалы, олар жаңағы әйелдер, жүкті әйелдер болып толғақтап жатса, жаңағы сондайларға үшінші санатта болады. Төртінші санат ол 60 минутта жету керек. Жаңағы бұл созылмалы аурулардың обострение дейді ғой. Асқынып кеткен жағдайда. Асқынып кеткен жағдайларда шақырса оларға 60 минутта жетеді.
Демек, арнайы 4 топқа бөлінген. Егер осы қай топқа жататынын біліп, кешігіп жатқан жағдайда, қайда кімге хабарласу керек? Ол жаңағы колл-центрге хабарласа болады, сонген 103-ке хабарласа беріңіздер. Егер де, мысалы, кейде болады бұлай, созылмалы ауруға шақырады, біздің диспетчер толық жаңағы мәліметін алады, ол созылмалы ауру екенін белгілі болып тұрады, бірақ 60 минуттың ішінде асқыну да мүмкін ғой, сол кезде қысылып кетуі мүмкін ғой. Ол кезде тоспай-ақ тағы да 103-ке хабарласатын болса, онда біз жаңағы бірінші категорияға ауыстырып, или екінші категорияға санатқа ауыстырып, тез уақытта жетуге тырысамыз. Қанат Зекенұлы, әлеуметтік желіге, мынау WhatsApp желімізге келген тағы бір сұраққа кезек берейік. Көліктердің бәрі заманауи құрылғылармен қамтылған дейсіздер, бірақ кейде қарапайым ыстық түсіретін дәрілеріңіз болмай қалады дейді. Ыстық түсіретін дәрілерді... Қарапайым ыстық түсіретін дәрілеріңіз болмай қалады дейді. Бұндай егерде болатын болса, жаңағы біздің колл-центрге звондап, қатынасып бізге айтыңызшы, мен осыны қарап шығайын, қашан болмады. Себебі бұл мүмкін емес, өйткені мен бізде барлық жерде айтып отырмын ғой, тексереміз де. Содан кейін кейбір дәрілерді, мысалы, рәсім бар ғой беретін. Мүмкін біреуге ол, біз ойлаймыз, бізге берсе екен деп, бірақ оған беруге тиісті емес. Сондықтан мүмкін сондай жағдай болған шығар, оны анықтау керек, оны білу керек. Сондықтан егерде жаңағы хабарласқан қараман болса, ол біздің жаңағы колл-центрге звондап хабарласын. Бұл орталықтарға хабарласып, шағымын түсіру керек, иә, нақты? 103-ке де звондауға болады. Жақсы түсінікті, Қанат мырза, енді елімізде денсаулық сақтау саласында маман мәселесі, маман тапшылығы бұрыннан бар мәселе, әсіресе жедел жәрдем саласында, иә. Дәл қазіргі осындай қысылтаяң шақта бұл мәселені қалай шешіп жатырсыздар? Осы мәселе әрине жақсы сұрақ қойдыңыздар. Жедел жәрдемге өте қиын дәрігер табуға. Неге? Себебі бұрында егерде приказдар өзгеріп жатыр ғой, бұйрықтар өзгеріп жатыр. Егерде бұрында жай дәрігерлер кеп жұмыс істейтін болса, қабылдай беретін. Ол кезде жаңағы қазір кәдімгідей тәртіп бар, жедел жәрдем оқуын бітіру керек. Бұл 2 жылдық оқу, осыны бітіріп барып, содан кейін жаңағы бізде жұмыс істеу керек. Бұндай оқуға арнайы барып жатқан ешкім жоқ. Мысалы, оқу бітіреді, терапевт жоқ болса, болып жұмыс істейтін адамдарды біз бұрында шақырып алушы едік. Қазір оларды оқыту керек. Сондықтан бізде кішкене сол специалистердің тапшылығы бар. Оны да шешіп жатырмыз. Біз жаңағы жан жақтағы жатқан мединститтарға хабарласып, солардың кадрларымен түгел келісіп, олар да бізге көмекке шығып жатыр. Жаңадан жас мамандар келуге ықпал жасап отырмыз. Сондай жағдай. Қазір мамандарыңыздың жетіспей қалып жатқан жағы болып жатқан жоқ па? Ол бар әрине. Ол барлық жерде бар. Мамандар жетіспейді, барлық жерде жетіспейді, білесіздер. Мына коронавирус пандемиясы көрсетті ғой. Дәрігерлердің жетіспеушілігі көрсетті. Әрине, сондықтан бізде бар. Бірақ дегенмен жаңағы фельдшерлер бұлар кіші дәрігер сияқты ғой. Фельдшерлер дәрігер сияқты. Сондықтан біз фельдшерлермен қамтамасыз етіп толық етіп отырмыз. Дәрігерлер аз, 50 адам ғана дәрігер. Тағы бір маңызды мәселе, осы біздің облыс бойынша өкінішке қарай 18 жедел жәрдем саласында жұмыс істеп жүрген дәрігер, фельдшерлеріміз инфекция жұқтырды. Қазір олардың жағдайлары қалай? Жалпы бұл жағдай зерттелді ме? Қорғаныш киімдерінің әлсіздігі ме? Бұл мәселе неде? Әрине, өкінішке қарай біздің дарамызда жаңағы COVID індетіне шалдықтан біздің қызметкерлеріміз болды, 18 адам, жаңа өзіңіз айтып кеткеніңіздей. Қазіргі таңда барлығы сол емделіп жұмысқа шығып отыр. Денсаулықтарына ешқандай қауіп жоқ. Содан кейін айтып кетейін дегенім, жаңа денсаулық сақтау министерствоның 129-ші бұйрығына сәйкес, жаңа біз қағаздардың бәрін жинап, керекті қағаздарын шығарып, жаңа разбор дейміз, соның бәрін анықтап, соның бәрін жаңағы денсаулық сақтау облыстық денсаулық сақтау басқармасына өткізіп отырмыз. Содан кейін тосып отырмыз. Мына жаңағы айтылған 2 миллион көмек жұмыс барысында жұқтырғандықтан ол кісілерге төлем төленеді. Иә, төлем төленеді. Соны тосып отырмыз. Зекенұлы, кешіріңіз, сөзіңізді бөлейін. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, тыңдап алайық. Кеш жарық, тыңдап тұрмыз. Кеш жарық. Алло, сәлеметсіз бе, кеш жарық. Қанат Қалдыбекұлы, сізге сұрағымыз, біз Талдықорғанда жас балаға жаңағы анасы ауырғанда скорый шақыруға әзір болмайды дейді, соның
Алдында бір 10 күн бұрын коронавируспен тәйкес келгенде обслуживать ете алмапты. Жаңа сіздің негізге қарасар екі жаққа бөлініп қойған деп айтып атырсыз. Енді сол скорый жаңағы тек қана алындай жағдай маңындай жағдай деп жаңағы келмеген. Біз енді ол кезде регистрация жасай алмады, қазір айтып тұрында екіге бөлінген дейді. Қазіргі уақытта сонда обслуживать ете алады ғой ол мамандар бөлек. Именно бригада, басқа бригада обслуживать етеді ғой, врач или фельдшерлер. Әрине, егерде жаңағы сіздің сұрағыңызға жауап беруге мен жаңағы біліп алуым керекпін да, қай бригада неге келмегендіктен біз білуіміз керекпіз. Егерде сізден өтінішім бар, сіз 103-ке звондап, жаңағы айтқан шағымыңызды маған жазып беріңіз, мен сізге телефоныңызға, өзіңіздің жеке телефоныңызға толық жауап беремін. Ол бірден, екіншіден бұндай нәрсені қалдырмау керек, әрине осыны білу керек та. Бірақ дегенмен жаңағы егерде баланы балаға бармаған скорый болатын болса, олар актив деген бар бізде, біз поликлиникаға хабарлама береміз. Сол хабарлама арқылы сіздерге келуге тиісті болатын, осыны да анықтап білуге болады. Үшіншіден жаңағы сіздердің айтып тұрғаныңыз, әрине қазір коронавирустың азайғанына байланысты барлық бригадалар жан жақты жұмыс істеуге бұрынғы режиммен жұмыс істеп отыр. Демек кез келген шақыртуға баруға міндетті. Әрине, әрине. Қанат Зекенұлы, енді біздің уақытымызда аяқталып қалыпты. Соңғы түйін сауал болсын. Мамандардың айтуынша, міндеттің екінші толқыны алда, Құдай бетін арғылсын. Дегенмен, мына бірінші толқыннан кеткен кемшіліктерден қандай сабақ алдық? Қандай дайындық жүріп жатыр, сонымен түйіндейік. Әрине, әрбір мекеме, кез келген медициналық мекемелер жаңағы өздерінің жаңа работаны да ошибка емес қой, өздерінің кемшіліктерін бәрін келесі уақытта болмайтындай қып жұмыс істеп отыр. Бізде барлығы дұрыс болды. Жаңағы бізде жаңа автокөліктердің жетіспеушілігі болды. Бұған министерство арқылы, лизинг арқылы 105 көлік, автокөлік жаңағы қазан айында бізге келу керек. Ол үлкен дайындық болады. Бірден екіншіден жаңағы айтып кеткен қосымша бригадалар болады. Сондықтан бізге жеңіл болуға тиісті. Қосымша бригада ашылғаннан кейін әрине әрбір науқасқа біз медициналық көмек жеткілікті болу керек жасайтындай ынтымақ етеміз. Дайындық жұмыстары жүріп жатыр, Құдай бетін арғылсын, егер қандай да бір жағдай бола қалса. Қанат Зекенұлы, пандемияға байланысты сіздердің жұмыстарыңыз қазір қауырт екені белгілі. Соған қарамастан уақытыңызды бөліп студиямызға келіп сұхбат бергеніңізге алғыс білдіреміз. Рахмет. Қадірлі көрермен, осымен біздің хабарымыз тәмам. Назарларыңызға рахмет, амандықта жүздескенше.